Құрметті менің каналым оқырмандары, каналыма қош келдіңіздер. Сіздерге 6 сынып математика 1300-1301 есептерді шығаратын боламыз. Бірінші 1300 есепке тоқталайын. Біріншісінде 5 азайту алымы 3 бөлімі 4 қосылған 2-ден 1. Бірінші 5-тің өзін жазып қоямыз. 3-тің өзін жазып қоямыз. Енді 4 бүтін 2-ден 1 деп жазуға болады. 5 азайту алымы 3. Енді мынау аралас санды бұрыс бөлшекке айналдырайық. 2 көбейтіп қосамыз. Сол кезде бізде 9 болады, я? 5 азайту. Енді мына жерде бөлшектің бөлшек беріліп тұр, сол бөлшектің бөлімінде бөлшек тұрған кезде екінші бөлшек кері ауысады. Сол кезде мынау 2 мен 3 көбейтіледі да, өйткені ауысады ғой. Сөйтіп бізде 6 болады, бөлшектің бөлімі 9 болады. Бұл жерде 3-ке қысқартамыз. Сонда 5 азайту 3-тен 2. Кез келген бүтін санның астында 1 бар. Ортақ бөлім 3. Екеуін көбейткен кезде 3 болады. 3-ті 1-ге бөлемін. 3. 3-ті 3-ге бөлемін. 1. Көбейтіп азайтамыз. Сол кезде 15 азайту 2. Сонымен 3-тен 13 болады. Енді мына бұрыс бөлшекті аралас санға айналдырайық. 13-тің ішінде 3 4 рет kesеді. Бөлшектің бөлімі солға жазылады. Екеуін көбейтеміз 12. 13-тен 12-ні аламыз, 1 болады екен. Жауап аяқталды. Екінші есеп. 3 қосылған 1 азайту 3-тен 1. 3 қосылған бөлшектің алымы солға жазылады. Енді мына жерде 1 бар. Ортақ бөлім 3. 3-ті 1-ге бөлеміз. 3. 3-ті 3-ге бөлеміз. 1. Көбейтіп азайтамыз. Сол кезде бізде 2 болады, я? Енді 3 қосу. Дәл жаңағыдай. Мынау 3 бөлшектің, берген бөлшектің бөлімінде бөлшек болғандықтан 4 қозғалмайды, екінші бөлшек кері ауысады. Сол кезде 4 көбейтілген ауысқан кезде 2-ден 3 болады. Кез келген бүтін санның астында 1 бар. Алымына бөліміне көбейтеміз, сонда 12 бөлінген 2 болады. Сол кезде 12-ні 2-ге бөлетін болсақ, бізде 6 болады, я? Мына жерге 6 деп жазамыз. Жауабы 9 болды. Келесі. 3-ші есеп. 6 азайту алымы 5 бөлімі 3 азайту 2-ден 1. 6-ға тимейміз. Азайту алымы солға жазылады. Бөлшектің бөлімі 2. 2-ні 1-ге бөлемін. 2 болады. 2-ні 2-ге бөлемін. 1 болады. Енді ары қарай кеттік. Екеуін көбейтеміз. 6 азайту 1. 1 жазып алайық. 6 азайту. Бөлшектің бөлімі 2. Енді бұл жерде 6 азайту мынау жаңағыдай 5 қозғалмайды. Көбейту екінші бөлшек кері ауысып кетеді. 2 бөлінген 5 болады. Кез келген бүтін санның астында 1 бар. 5 пен 5 қысқарып кетеді, жауабы 2 болады. Азайту 2 дейміз. Сол кезде бұл жерде 4 шығады екен. Келесі. 4-ші есеп. 5-тен 2 қосылған
4, 6 қосылу 3-тен 2. Енді бірінші бөлшек сол күйі жазылады, оған тимейміз. Ортасында қосу болады. Алымы сол күйі жазылады. Мына жерде 6 бүтін 3-тен 2 деп жазуға болады. Так, 5-тен 2, алымың 4. Так, бөлімі, бөлшектің бөлімі сақталады. Екеуін көбейтіп қосамыз. Сол кезде көбейткен кезде 18, оған 2-ні қоссақ 20 болады, е? Ары қарай кеттік. Бұл жерде жаңағыдай 5-тен 2-нің өзін жазамыз. Қосу. Енді есептеп алайық. 4 қозғалмайды. Екінші бөлшек кері ауысады. Бөлшектің бөлімі 20 болады, алымы 3 болады. Екеуін қысқартамыз. 5 болады, е? Сонда бұл жерде 5-тен 3 болады екен. Енді яқасы соны жасаламыз. 5-тен 3. Так, бөлімдері сақталады. Екеуін қосамыз. 2 қосылған 3 тең 5 болады. 5 бөлінген 5 тең 1 болады екен. Бірінші есеп. Катер А айлағынан шығып, ағысқа қарсы Т сағат жүзді. Катердің меншікті жылдамдығы 25 км сағат. 5-ші кестеде катердің Т сағатта жүрген S километр жолының ұзындығы берілген. 5-ші кестені пайдаланамыз. Бізде 4 тапсырма берілген. 4 сұрақ, сол 4 сұраққа жауап береміз. Енді бірінші сұрақта ағыс жылдамдығы сағатына неше километр? Енді бірінші тапсырма. S тең V көбейтілген Т. Осы жерден V-ны алатын болсақ, S-ті Т-ға бөлеміз. Так, біздің кестеге қараймыз. S бізде 23-ке тең болып тұр. Ал Т уақытымыз 1-ге тең болып тұр. Сонымен 23 километр сағат болды. Енді бізге ағыс жылдамдығын тап дейді. Ағыс жылдамдығын табу үшін бізде меншікті жылдамдық бар. Яғни катердің меншікті жылдамдығы 25 километр сағат, е? Енді ағыс жылдамдығын табу үшін меншікті жылдамдықтан бізде мына жерде шыққан жылдамдық бар ғой, соны аламыз. Сол кезде бізде 2 километр сағат болды. Біздің ағыс жылдамдығымыз сағатына 2-мен жүріп отыр екен. 2 км сағатпен жүріп отыр екен. Екінші сұрақ. Катердің жүрген жолы ұзындығының S уақытқа Т тәуелділік формуласын жаз дейді. Енді формуланы жазып шығайық. S тең V көбейтілген Т. Бұл жерде біздің V-мыз 23-ке тең 23 көбейтілген Т. Енді формуланы дұрыстап жазып шығайық. S тең 23 Т. Бұл бізде мына кестені, біздегі 5-ші кестені толтыру үшін қолданылатын негізгі формула. 3-ші кестедегі бос орындарды толтырыңдар. Енді бос орынды толтыру үшін біз мына кестедегі қоршалап қойған формуламызды қолданамыз. Енді бұл жерде S 46-ға тең, 46 тең 23 көбейтілген Т. Енді Т-ны табу үшін 46-ны 23-ке бөлеміз. Сонда 2 сағат болады екен. Мына жерге 2 деп қоямыз. Келесі кестеде бізде Т 3-ке тең жолды тап дейді. 23-ті 3-ке көбейтеміз. 69 болады екен. 69 километр. 69. Енді келесі S тең 23 көбейтілген 4. 23-ті 4-ке көбейтетін болсақ, 92 километр. Мына жерге 92 километр дейміз. Енді бізде 4-ші тапсырма.
катердің А айлағынан ең алыс қашықтауы неше километр? Яғни бұл жерде А деп отырған А пункті ғой енді. Содан бізде В-ға қарай жүріп тұр, е. Енді ағысқа қарсы. Біздің ағысымыз ағысқа қарсы жүріп тұр, бізде ағыс жылдамдығы. Енді сұрақ, ең ұзап кеткен уақыт деп тұр, бізде Т тең 4 сағат болғанда жолымыз 92 километр болды. Сонымен 4 сұраққа да жауап бердік. Түсінікті болды деп ойлаймын. Достарыңызға таратуды ұмытпаңыздар. Жақсы, сау сәлеметте болыңыздар.